Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Астанада балалар күніне орай Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің ұйымдастыруымен шығармашылық байқау өтті. Мерекелік сайысқа дипломатиялық корпус және халықаралық ұйымдар өкілдерінің балалары мен қала тұрғындары қатысты. 5 пен 10 жас аралығындағы 30-ға жуық бүлдіршін асфальтқа сурет салып жарысты. Олардың бәрі Бәйтерек монументінің жанына жиналды. Айта кету керек, сыртқы істер министрлігінің бастамасы мен мұндай іс-шаралар үнемі өткізіліп тұрады. Бүгін біз қазақстандық дипломаттар бірлестігі атынан балаларға арналған осындай күшті мерекелік іс-шара өткізудеміз. Бүгін 1 маусым халықаралық балаларды қорғау мерекесі шеңберінде дипломатиялық корпустан балалар келіп, сурет салып, бейбітшілік өмір тақырыбын насихаттауда. Концертке келіп жатып, осы жерге соқтық, шолықтық. Сөйтсек осы балалардың сурет салу іс-шарасы болып жатыр екен. Балам Бәйтеректі Қазақстанның жалауының суретін салды.